Алматы облысы Сарқан ауданының Кәкімжан Қазыбаев атындағы ауыл тұрғындары өз күшімен бастауыш мектеп салып алды. Білім ордасының бой көтеруіне елді мекеннен ертеректе көшіп кеткендер де қолдау білдірген. Ел жұрттан жиналған 10 миллион теңгеден аса қаржыға тұрғызылған 50 орындық мектеп тәуелсіздік мейрамында пайдалануға берілді. Кәкімжан Қазыбаев ауылындағы бастауыш сыныптың оқушылары осыған дейін бұрынғы ауыл кеңсесінде білім алып келді. 1975 жылы салынған ғимараттың әбден тозығы жеткен, едені сықырлап терезесінен жел гулейді, сыныптарды жеке пешпен жылтылады. Осы жағдайға байланысты балаларды көрші ауылға апарып оқыту мәселесі туындаған. Сол кезде Тоқтарбек Төлепбеков қария ауылдастарына ұсыныс жасап мектеп салу туралы бастама көтеріпті. Сақ бірінші нөлевой оқитын балаларды қалаймыз, оны бақалға сандастан зол. Автобус әрбір баланың үш сабақ, екі сабақ сайын әкеп тұрмайды ғой. Олар аңдықты тоңады, жағдайы болмайды. Өзіміз ұйымдасып бірдеме жастық қайтеді деп ұсыныс тастағаным рас. Сонда ауылдың осы жерде сол жиналысқа қатысып отырған азаматтардың бәрі сол жерде қолдады. Ақсақалдың ұйымдастыруымен қолға алынған құрылыс жұмыстарына ауыл тұрғындары шама шарқынша атсалысқан. Бірі тас пен құмын түсіріп берсе, келесі қаржылай демеушілік жасапты. Жергілікті билік жоба жоспарын әзірлеген. Осылайша көпшіліктің көмегімен бір жазда тұрғызылған нысан тәуелсіздік күніне орай пайдалануға берілді. Көпті көрсе көл демей ме? Бұл көптің бірігіп істеген дүниесі. Ауыл адамдарының жаңағы ауылдан шыққан ер азаматтардың көмегінің арқасында осындай мінекей елдің ертеңіне жасалып жатқан бір игілікті іс болды. Білімді ұрпақ өсетұғын болса, мемлекетте білікті биік деңгейде болады деп сенемін. Ауыл балалары енді бұрынғыдай қысылып қымтырылмай кең әрі жарық сыныптарда білім алады. 240 шаршы метрлік мектептің керек жарақтары да жаңартылған. Тәуелсіздік күніне орай 4 күндік демалыстан кейін оқушылар жаңа мектеп табалдырығын аттайды. Бұрын ескі мектеп сарқын болған, енді жаңа мектеп жолы, шығынады, енді жаңа мектепті жақсы оқимыз. Ескі мектеп ұнады, ескі мектеп қой, кішкене салқын болды, әжетхана деген сыртында болды. Жаңа мектепті көрдік, жақсы, дүниелері жаңа бәрі, балалар бұрынғыдай жылы киіммен отырмайды, коридоры кең. Кәкен Қазыбаев ауылындағы жоғары сыныптың оқушылары Бақалы ауылына барып оқиды. Олардың қатынау үшін ауыл азаматтары су жаңа автобус тарту етіпті. Жалпы Сарқан ауданында туған жер бағдарламасымен 4 білім ордасын салу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.